Польшаның Глевицы қаласында өтетін Junior Eurovision 2019 ән сайысының басталуына не бәрі екі апта қалды. Байқауға еліміздің атынан Ержан Максим қатысады. Қазір ол қызу дайындық үстінде. Мәскеуде оқитын жерлесімізді сыныптастары мен ұстаздары да қолдап отыр. Ержанның байқауға қалай дайындалып жатқанын тілшіміз баяндасын. Ержан байқауға қызу дайындалып жатыр. Академияда вокал, хореография және актерлік шеберлік бойынша сабақ алады. Әрі Мәскеудің нөмірі 2083 мектебінің 6 сыныбында оқып жүр. Жаңа ортада достары да көбейіп келеді. Арасында кейбір жерге үлгермей қаламын. Мысалы, Қазақстаннан келсең, таңертең келесің, сол кезде сабаққа да кішкене үлгермей қаламын. Үлгермесем де сабақтың ортасына барамын. Сайысқа дейін, сыбызға деген қазақтың ұлттық аспабын тартатын боламын. Соны қазір дайындалып жүрмін. Ержанның сыныптастары халықаралық байқауда оған қолдау көрсетпек. У него очень большие шансы. Оның жеңуге мүмкіндіктері мол. Үнемі оны қолдап келемін. Қазақстан деген күш қой. Ол музыка сабағында бізге ән айтқан, бәрімізді таңғалдырды. Даусы өте зор екен. Мәскеулік ұстаздары да Голос шоуынан бастап, Ержанның жанкүйерлеріне айналған. Мұғалімдердің айтуынша, ол өзінің тартымдылығы арқасында жаңа ортаға тез сіңіп кеткен. Ержан хорошо справился с адаптацией. Ержан жаңа ортаға жақсы бейімделді. Ешқандай қиындықтарын байқаған жоқпын. Өзін ашық, тез тіл табысатын бала ретінде көрсетті. Шынымен дарынды бала және жеңіске жетуге лайық. Как, наверное, все многие россияне болели за него. Ресейліктер оны қолдайды, әрине мен де қолдаймын. Бүкіл отбасымызбен оған дауыс беріп, SMS жіберетінбіз. Сондықтан Ержанды бұрыннан білемін. Тек қана жеңіспен жаңа жетістіктер тілеймін. Өте еңбекқор бала. Байқауға 3 аптадан аз уақыт қалды, ал Ержан елге оралуға асық. Үлгермеген сабақтарын оқып, кестеден қалмайтынына сенімді. Мерей Мұратханқызы, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей,